Тенгелік депозиттердің көлемі артуда. Бұл жөнде бүгін Қазақстан Халық банкының басқарма төрайымы Үміт Шаяхметова баспасөз жиыны барысында мәлім етті. Салымдарын доллардан тенгеге ауыстыруға тұрғындарымызға ненің түрткі болғандығын тілшіміз Жанар Жолтаева анықтап көрген еді. Халық тобының 90-дық жұмысын қорытындылаған қаржыгерлер ақпандық девальвациядан кейін жинақтарын шетел валютасында сақтауға ұмтылған тұрғындар депозиттерін біртіндеп теңгеге ауыстырып жатқандығын хабарлады. Бір ғана Халық банкының өзінде долларлық салымдар саны 3%-ға кеміген. Мұндай тенденция валюта түріндегі депозиттердің жылдық сыйақысы 4-3%-ға азайтылып, теңгелік депозиттердің кепілдік етілген соммасы 2 еселенуімен байланысты, дейді банкерлер. Идет снижение долларизации депозитов. Депозиттерді долларландыру қарқыны түсіп келеді. Керісінше тенге салымдары банктік жүйе бойынша өсім көрсетіп отыр. Біздің банкімізде 2015 жылдың басында долларлық салымдар 65%-дан жоғары болатын. Ал қазір ол көрсеткіш 62% болып төмендеген. Елдегі экономикалық өсімнің төмендеуіне қарамастан Халық банкінің таза кірісі жарты жылдың ішінде 27 миллиард теңгеге шыққан. Осы аралықта қаржы институты 70 мың кредит беріп, ипотека көлемін ұлғайтқан. Сонымен қатар жеңілдетілген пайызбен несиеге отандық көлік алам деушілердің өтініштерін мақұлдаған. Народному банку был выделен наибольший объем, это 4 миллиарда тенге. Халық банкіне ең үлкен көлемде қаржы бөлінді. Бұл 4 миллиард тенге. 21 мамырға дейін 6 миллиард тенгеге 1800 өтініш қабылдадық. Олардың 784-і мақұлданды. Осы аптада құжаттар расталған алғашқы клиенттерімізге көлік кілді табысталады. Баспасөз жиынына қатысқан Гүржістандағы Халық банкінің бас директоры, болашақта Тбилиси, Батуми сынды қалаларға саяхаттап келген Қазақстандық Халық банк клиенттері. Елде орналасқан 500-ге жуық банкомат пен 3,5 мың пост терминалдарды қосымша комиссиясыз қолдан алады, деп хабарлады. Мы сейчас работаем над тем, что... Біз қазір процессингтік орталығымызды хост-ту-хост жүйесі бойынша жұмыс істеуге талпынып жатырмыз. Бұл жоба іске асса, Халық банкының қазақстандық клиенттері ешбір комиссиясыз Гүржістанда ақша шешіп, бір-бірлеріне артық төлемдерсіз ақша аудара алады. Бүгінгі күннің өзінде қаржы институтының Гүржістандағы еншілес банк алғашқылардың бірі болып, мобильді эквайринг жүйесін енгізіп, Мастеркард пен Визасында халықаралық төлем жүйелеріне қосылды. Олардың төлем карталары биылғы жылдың маусымынан бастап шығарылады, деп жоспарланып отыр. Жанар Жолтаева, Ринат Абулхаиров, Информбюро, 1 арна, Алматыдан.